Дәл қазір лед экранда әріптер шығады, сол әріп бойынша ән айтамыз. Келістік па ендеше? Қолдаймыз ба? Бас шапалақтар, қанеки қаттырақ шапалақтарыңыз болсыншы кетті. Ал, рахмет, кеттік. Бірінші әріп А. Аспанды. Аспанға қарай. Аспанға қарай, бар, кеттік. А. Ауылым алтын бесігім. Ауылым алтын бесігім, бар, кеттік. Арман, адастырмай мені қоя тұр жалған қошағың. Болды. Дүшені кіріп кетті ғой. А. Анашым шалқып күлсін. Рахмет. А. Ауылымның түтіні. Ауылымның ба? Ауылымның, ал, а. Аңсаған бақытым сияқтанып. Қой, ей. Ай туа. А, енді келдің отарға. Кет, а. Ауылым аңсадым. Жарайды, а. Алматының алмасы. Жарас. Рахмет. Ойын шарты түсінікті ма? Енді келесі на вылет. Яғни ұшасыздар. Тез-тез 1, 2, 3 дейін санаймын. Айтып үлгермесеңіз айтпайсыздар. Ендеше кеттік. Любой жерде бастаймын. Келесі әріп. Кеттік. Б. Бір. Белый А. Б. 1, 2, 3. Рахмет. Қайсыңызға қошемет беріңіз. Б. 1. Балқия. Қандай? Балқияның. Жарайды. Б. Балқадиша. Өй, тоқта. Екеуіңді де шығарып жіберемін қазір. Әнмен айтасыздар. Кеттік. Б. Балқия. Б. Бас көрейін айтып. Бұл өлке біздің ауыл жайлаған жер ай. Молодец. Б. Бір түрлі қыз. Қандай ән? 1, 2, 3. Рахмет. Б. 1. Балғадиша, Балғадиша. Бісміллә. Б. Белый рог. Айтылды. 1. Білмеймін. Барыңыз. Рахмет. Жаңа достарым. Рахмет. Б. Бауырым бүтінсің, бүтінсің. Кім? Бауырым. Қандайсың дейді? Бүтінсің. Бүтінсің бе? Бұл емес па? А, бүтін бе? Аха. Жақсы, ал кеттік. Келесі әріп мұқият қараймыз. Жібер. С. 1. 2. Сенің анаң алды. Ай, бәрекелді. С. Сағындым туған жерді. Қой, ей. 1. 2. Саясында алманың. Сіз алма екен не тегі әнді? Алманың айналасына шықпайсың. 1, 2. Сағындым. Рахмет. С. Жоқ, рахмет, бәрекелді. Қошемет беріңіз. С. Сүйем, сені сүйем. 25-імді мен. Қомаш ай. Ал, С. Сусылдаған сауысқан. Кім? Сауысқан, сауысқан. Не істеген? Сау тоқта. Сауысқан, сауысқан не істеген? Сусылдаған. Сусылдаған, жақсы қалдырамыз. Ал, кет, келесі әріп, жібер. Ш. 1, 2. Жар, жар деген. Ой, 3 болды. Жар, жар деген жоқ. Жар, жар, адастырмай мені оятып десең, ал, Ж, 1, 2. Жаным, жаным, жаным. Ай, молодец. Ж, 1. Жазира. Ай, бәрекелді. Ж. Жалғызым. Бісміллә. Сіз өзіңіз өлең шығарасыз ба негізі? Композиторсыз ба? Кет, көрейік ал. Ж, 1, 2. Жарығым ай. Жарығым ай, кет. Жар. Жақсы. Ал, кет, келесі әріп. Мұқият, мұқият. Ә, 1, 2. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Рахмет. Ә, 1. Әнге арнадым әнімді. Қой, 2. Әнге арнадым әнімді. Ойлап қайтпайды екен. Әнмен айтасың, әнмен, әуенмен. 1. Саған. Ай. Саған несі? Тоқта, қандай әріп? Қандай әріп? Ә, 1. Айтар теңеу таппай, әнге арнадым әнімді. Жоқ, С ма, Ә ма? Айтшы. Әнге арнадым ән. Болды. Ал, Ә. Айтайыншы ма, ай десеңші. Ә, 1. Ә, 1. Ал, 1, Ә. Әуелеп ұшырмас. Бісміллә. Мына кісі қай қатарда отыр? Қай қатарда отыр мына кісі? Сіздер не үшін отырсыздар? Жақсы, көрейік, соңғы рет бір мүмкіндік беремін. Ә, бір. Әуелі ұштым аспанда басқа. Ондай ән жоқ қой. Рахмет, есіміңіз? Рахман. Рахман мырза, керемет. Көңіл күй сыйлағаны үшін Рахман мырзаға қошемет, қане. Қаттырақ. Ал келесі әріп мұқият тыңдаймыз. 1, 2, 3, Т. 1. Дүние, дүние, дүние. Ой, ей. Дүние, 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 дүниелер десеңізші. Д. Дүние, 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 дүниеге кім ие? Ей, молодец, әйтеуір, главный, сыйлап тұрмын ғой, Д. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Д, ал, бар, бар, кет, келесі әріп, ұтылғанша, Ш. 1, 2. Шанадан түсіп қалған бала. Бісміллә. 1 минут, Ш. Шағала, шағала. Ол жарайды, мүмкіндік берейік, Ш. Шет жүрсем сағынарым, жалықсам шағынарым, анашымды. Болды. Ал кет, келесі әріп, мұқият қараймыз. Келесі әріп, Ө. 1. Өмір. Бұл өмір деді да, бүйтші. Өмірбек дей салмадым ба? Ал кет, Ө, 1. Өмірдің өзені ме? Бар, кет, Ө, 1. Өзенім, мырза. Айт, 1. Өзенім менің. Рахмет, келесі әріп, мұқият тыңдаймыз. Кеттік, Қ. 1. Қазағым ай. Ой, ей. Қазағым ай дес, 1. Қазақстаным жасыл орманы. Ш. Ал, Қ, 1. Қазақстаным бақытым бағын берек. Рахмет, келесі әріп, кеттік. И. 1. 2. Ибонқы, ибонқы. Ал, И, 1. Иманың қайда, қазағым, иманың қайда? Рахмет. Сіздер де бір орын болса, мына кісіні қосып алсаңыздар десем. Ал, кет, келесі әріп, мұқият тыңдаймыз. Кеттік. Жарыс 1, Ф, 1, 2. Фат, тоқтай тұршы енді, не бұл? 1. Фатима. 2. Фариза, Фариза жан, Фаризағы. Рахмет, кеттік, кел қасыма тұр. 1, Ф, 2. Фарида. Қой, ей, 3. Рахмет. Қандай? Фарида деп тұр ғой бұл, Фарида. Фарида, Фарида деген жоқ қой. Жақсылыққа қошемет болды. Рахмет. Жақсылық. Рахмет. Мінекей, мынау ойынға қатысқандарыңыз үшін керемет сыйлық сіздерге. Қошемет беріңіз, мінекей, жеңімпаздарға. Қаттырақ, қаттырақ, мінекей, жібер.